Джонни, бүгін бірінші күн екені білесің бе сені? Не істеп атсың? Тұршыңшы, сауанға бармайсың бе? Той, бір қасой, жапшы аузыңды, не пәле, таң атпай ақырып атсың, Енді не істеймін мен ақырмағанда сағат деген 8-ден кетіп баратыр, сенің сабағың 8:30-да басталмай ма? Жарты сағатта қалай жетсесің сен сабағыңа, пробка емес па дала, Ой, қасой, басыңды ауыртпашы, машинмен тез-тез бара қоямын ғой, құрсын такси ұстап жүрмеймін ғой мен, білесің ғой. Болды, Джонни, қазір үстіңе су шашып жіберемін, сосын қалай тұрғаныңды өзің білмей қаласың, болды. Ал, болды ма, ал, қасой, болды ма, вообще та сен неге сабаққа бармайсың? Сен де баруың керек қой, қуасың ба сені? Менің деген бір тұста бар, ішім ауырып тұр, кеше балық пен сүт ішіп едім, содан кейін жаман ауырып қалды, сосын сұранып алды мен алдын ала. Мәгем, қасойдың басы қатысы ит бар ғой деген. Жақсы, я, айтпашы достар, шынымен де, егер де сіздер балық пен жаңағындай сүт ішсеңіздер, сонда ол ауырып қаласыздар, есіне ішті. Давайте өзіміздің таксиімізден барайық. Мә, сізге мыналар деген сабаққа барғанда балдар деген мен, мә, мынау кім таксист па деп ойлап қалған сияқты ғой. Е, маған мейлі кім не қыл деп отыр, главный уақытында барсам болды емес па, да? Сол главный уақытына барсақ болды ғой, давай, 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 ой, бай, не болып кетті, давай, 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 кеттік ал. Вообще-то, қай жақта еді ол, менің мектебім, жаңа мектебім, новыйдан мектепке қарай кетіп қалып едім бар ғой, ой, бай. Уақытында барайық, кеш алып қойсақ, тағы да тұрамыз ғой, басымыз салбырап барған мұғалімнің алдында. Айтпақшы, барлығыңызға жалынды сәлем, және де ассалаумағалейкум, мағалекім достар, сіздер Дакөк кезет арнасында, және де Джоннидің оқиғасына тап болдыңыздар, біздер дәл қазір сіздермен амандасуды ұмытып кетіппін ғой, мен деген мына жақта сабаққа қарай асығып баратқан кезде бар ғой. Ал по-любому сіздерде де сондай болғанша сабаққа қарай асығып баратсың, кеш қалып жатсың, ал мына жақта қапталыңда біреу тұрады. Ал мінекей келдік қой, рескілеп қойдық қой, кәдімгідей бар ғой, даже. Опа, мына жақ емес қой, ар жағына тұрады екен ғой, айтпақшы, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Машинды парковка қоятын жер мына жағында емес, басқа жағында екен ғой. Ойбай, соғып кетейін деп жаздадым бар ғой. Енді қалмаған осы еді, сабақтың алдында соғып қалған. Мінекей осы жаққа қарай машинімізді соғып қояйық. Так, стоп, мына жаққа негізі служебныйда автобустар тұрады ғой, мендегі көлігімді мына жаққа қоюым керек па дейді. Осы жерге қояйық кілттеп. Опа, кеттік, кеттік, кеттік достар. Кәдімгідей кеш қалып қойған сияқтымыз ғой біз. Тез-тез кіріп кетейік мына жаққа. Дәм уақыт жоқ, барайық тез-тез кіріп кетейік өзіміздің классымызға. Опа, опа, менің енді бару керек кабинетім қаяқта. Мынау ма менің баратын кабинетім? Мына жақтарда не бар, а? Осы ма не менің баратын кабинет? Так, стоп, мынау деген жатақхана ма бірдеңе ғой, мынауың, мен мына жаққа вообще бармауым керек қой, онда аңғарыңдар, мына жақта туалет па, кухня бар, жатақхана ғой мынау деген. Е-мое, менің кабинетім қаяқта. Ойбай, мен кәдімгідей, ойбай, еще и сыртқа шығып кеттім, давай қайттан кір ішіне. Болып жатыр, жақсы, ал мынаның ішінде ме екен? Құрсын, мен тез-тез классқа барайын да, одан кейін барып қоңырауда далаға шықпасам, по-любому сіздерге қызық емес сияқты, қазір мына класстан не болып жатыр. Опа, далаға шықтық ал достар. Е-мое, мінекей осындай болды екен ғой мектеп деген. Маған қызық, ал ең бірінші келіп жатырмын мен мектепке, новичок болып бар ғой. Қандай-қандай қызықтар болады екен мектепте. Ойбай, мына братан, не болып жатыр саған? Не пәле, отыра алмай қалғансың ба сен? Мынау не бак па, не пәле, мынау қатып кетті че то. Мына жақта пацаны тұр, ойбай, не деген қыздар мына жақта тұрған десе, мыналар үшінші курс қыздары екен ғой. Менен үлкен қыздар екен ғой, жақсы, өтіп кетейік қасынан бар ғой. Мына жақта не пәле, а? Так, мына жақта деген бізде зат емес па, да стадион ба, сондай еді ғой. Мәссаған, база жоқ, база жоқ, әдемі екен де мына жақ достар, мықты мықты. Бірақ та сабақтан тек мен шыққан сияқтымын ғой, неге басқа адамдар ешкім, мен ешкімді көріп тұрған жоқпын мен мына жақтан. Мына жаққа тағы да новый адамдар келіп жатыр кәдімгідей. Ойбай, қарындас, ішіп алғансыз ба, қалай қалай жүресіз? Нормально жүріңізші, ар жақта ұстап алады, әйтпесе бар ғой. Басқа жақта не бар, мына жақтарды қарап көрейік, неужели басқа қызық жоқ па, не адамдар азғантай ма, бірден бір бәле ғой мына жақта. Ойбай, мына жақта қыздар не істеп жатыр, а тикток түсіріп жатыр ма, басқа мына жақта деген адамды көрмедім, қыздар деген тек мына жақта тұрған сияқты ғой достар. Е-мое, қызы екен, қызы екен. Қуасың ба сен? Менің қыздарыма неге қарайсың? Сенің таяқ есің сол үшін. Жынды ма, мен дам болсын өтіп бара жатырмын ғой братан, сен өзіңе қиын болады бар ғой, ескертемін, тиме ақ қой деймін братан, өзіңе қиын болады деймін. Сені мәссаған бар ғой, жақсы, мен сені ескерттім бар ғой. Как всегда, мектеп басталды, уже қырылысқа келіп жатыр ғой. Мына төртеуі сенің қасыңдағы шакалдарың ба? Келің ал, қырыласыңдар ма? Любойыңды да айран бар ғой. Ал келің ал, төртеуіңе де жетем мен бар ғой. Давай, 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 хопа! Йоп, йоп!
Насаған, насаған, оху, кем мұнаға мейт тұрасында басаған бар ойында. На. Ия, ойбай, налар жан жақтан жабыл отыр о, кәдің бірде, мә, түйтші ой. Төрт еңдеде айран бар ой, кәдің бірде, мүм, қасымда қасы оғанда, тіпті жақсы оғатын еді кәдің бірде, төрт еңді, о, айырып тастайтын, опа, ойбай, насаған, насаған, насаған. Қаяқтағы жоқ бір дәм болсы тұрған жемде, ойбай, овар өтсек болады мұнауын ел. Мұнауын каратеге қатысқан бала сияқты оны ауы. Қайсың тағы мәссаған, шын тақпен басың ауырғай. Насаған, маған деген проблемам көп болады сияқты ой, мұнақтағы төбелестері қарағанда. Бірақта мен сендерге ештеңе ұстамадым, сендер менің кәдің бірде тұрған жемді келдіңдер, маған тиісіп отырсыңдар. Мен қарап тұрмаймын, просто так бар ғой, мәссаған, мәссаған. Ал, болды ма ал? Қасқалар, мен не жаңа келді деп слабақ көресіңдер ма сендер мені? Джонниді кім екен білмейді екен ғой мыналар. Жақсы, қазір біздің пайды келесі сабақ басталатын сияқты де. Ал жақсы, жайлап қозғала берейік бар ғой. Жақсы, ой-ой, келесі сабаққа да кеттік ма? Мыналар әлі жатыр қасқалар бар ғой. Мынаққа кеттік ал, мынақта деген жүгір жүрген шығар де, адамдар деген мынақта. Әйе, по-любому жүгіріп жүру керек қой, не дегенімен мен деген сондай хабар алып едім. В общем, типа мынаққа келу керек деп келесі сабақта. Ешкім жоқ қой мынақта, е. О, мынақтан бір адам жүгіріп келеді ғой достар, мынау несін деп келеді екен, а? Не айтады екен, Шотан брат барлығы нормальны ма? Өй, мынау қайқа өйтіп барып тұр, а? Шотан брат? Бауырым, мен саны көріп едім мынақта деген. Бүгін деген жаңадан мектепке келіп алып, қайықтағы бір шакалдарды айырып тастасың бар ғой. Братан, мен деген ештеңе жасамадым, өздері тесті, өздері қырлығы сейілді, потом тәжіп қалды. Сен братан олып тұрсың ба сонда, не сеймен тағы да апшеттеті өрек па, нет кәдің бідей? Эй, жоға, просто мен сенің күшіңді сынап көрейін деп едім, давайте о дәл қазір осы жердегі жарыс линиясына бір кіру жарысып көрек, қалай қарайсың, а? Конечно, конечно, жарысамыз ғой, давай, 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 мен просто так жарысқың келе ма? Мен деген вызовтардың барлығын қабылдайтынымды барлығы да біледі ғой, давай, мен дайынмын ал, если что, братан. Ал, давай, братан, если что, дайын болсын, ой, бай, мен деген айтып жеткізбедім ғой, мә, саған онда, ой, бұл, қоя ғой, братан. Болды ғой, братан, нандай скорспен маған вызов лақтырған келе ма, е? Қуады екен ғой мынау, е? А, достар, мана білесіздер мен неге біз түзу тұрмағанымызды өйткені, мана линиялар деген өбішім бұлай бұрылған кезде ең бірінші линия аз жүрі, сондықтан да өбішім теңестіру үшін қисық тұрады ғой, түсінді? Анан ғарандар жынды ғой, менмен бірге жарысқысы келеді ғой, ғарандар қалай даже бұлай тролдетіп қоясың ғой, бұлай орға бұлай тролдетіп жүресің ғой, онда деген бар ғой, кәдімгідей. Анау әлі келіп бұл мәтір ғой. Жарыс деген мынақтағы линиядан бітеді де, былай өтірікте прикол ұстап білейік. О, братан, чотам, чотам, братан! Не олды, братан? Ой, бұл қалдың сен, былай өте осып кете ойымыз ол, короче. О, ой, ойбай, не өтіп кетті, вообще бірінші келдім ғой мен, ой, қоя ойыңе, мыналарың точно нешінші курс, но вообще нешінші курсың, брат? Мен деген екінші курспын ғой, сен бірінші курсың ба? Енді бір жаңа осы жылы келген соң бірінші курс болам ғой, енді ой, жақсы, кеттіге құрсынтпай, енді сабақтың да уақыты бітіп қалған сияқты бар ғой. Не хабар екен, мен өзімнің мәшінімнен хабар алып білейін, мынақта менің манағы ұрып тастаған балдарым деген әлі жатыр ғой мынақта. Ал анақта қыздар әлі тұр бар ғой, кәдімгідей билеп не істеп тұр, тикток түсіріп жатыр ма, бүйтіп мынандай бүйтіп басын иіп бірдеңе істеп жатыр, әйтеуір бар ғой. Жақсы, жақсы, қазір өзіміздің таксиімізге мініп алайық та ендеше. Опа, таксиімізге мініп алайық, и болды ал, кеттік пе достар? Уф, бітті, бүгінгі біздің сабағымыз ары қарай не болады екен, ой бай, чуть солып кетейін деп жаздадым ғой. Обычно бір осындай сабақтарына шыққан кезде бір өмірдің үйінде бешір болады, бешір дейтін едік біз бар ғой, кәдімгідей, қазір де болады сияқты ғой да. Ал білмеймін ғой, мені ешкім шақырған жоқ, бәлкім жаңадан келген соң ешкім шақырмаған да шығар мені. Шақырса да бірақ шақырса қызық болатын сияқты ғой, мен вообще қайқа кетіп баратқанмын, өзім білмеймін достар, дәм болсын басып баратын бар ғой. Ал сіздер мен сияқты дәм болсам бір видеоның астында қызыл подписаться кнопкасын басып жіберіңіздер бар ғой. Йоу, мынақта просто деген мынақ тынышта достар, мен қазір баратқан жерім, кейде осы жерде жарыстар өтеді, бірақ та в основном мынақта деген тып тыныш жерде барлығы да дем алып жататын жер ғой, мынау деген мынақтар да бар ғой. Сыйқа кейде келіп тұрған жақсы бар ғой. Тек мінекей осы жер менің сізге айтып жатқан жерім. Әне мәшиндерде толып тұр еще бар ғой, белгілі ғой, белгілі ғой, значит мынақта деген дәм болсын жер емес екені. Опа, и опа, мынақа өйтіп мәшинді парковке қойып тастай, короче бар ғой. Болды ал, опа, кеттік ал. Мынақ қой менің сізге айтқан жерім достар.
Мен мияқты нормальный машинерді келесе олғаның бөде, бірақ та бүгін біз көлікті орламаймыз ой. Мана үн қандағандай мүсін білмейм ол достар қызы екен бар ой. Опа, мияқтарға шығып алайық осы жер мен екен менің сізге айтқан жерім. Апа деймін ой, ой, сіздер шын өміріңізде манандай жерді көрсеңіздер, аузыңызды ашасыздар ой кәдім бірей. Анау кім достар сіздер көріп тұрсыздар ма? Міне аңғараңыздар, нау деген манағы менімен бірге жарысқан бала емес па? Нау қуама не істеп тұр мынақта е, қолын қарап тұр ма, не отыр мынаған е? А брат, барлығы да жақсы ма, чотам не істеп тұрсың мынақта е? Жоғыр сен бе мынау, айтпақшы браталы келіп қалыпсың, менің деген бүгін үйде деген короче вечеринка болады, келшешсің кешке қарата менің үйіме қарай. Именно, басқасын күтпесең де мен именно сені күтемін Джонни, давай кел ал мен саған адресті қолыңа беремін, по-любому келетін бол, көп қыздар балдар барлығы да болады, әсіресе қыздар көп болады. Ойбай ау, не қыл дейді, ты чо е, мен қызға қарамайтынды білесің ғой, менің өзі басым бос емес қой, ты чо е, майо е. Бірақ та все-таки басқа адамдармен танысу үшін басқа бір достар табу керек қой маған деген жаңа затқа келгенсің жаңа оқу орнына келгенсің. Все-таки бір кешке қарата барып кететін шығармын егер де эй, дәм болсын, бұлай ішім пісіп жататын болса, там Бравл Старстан обновление келіп қалса, саған қарай барам, если что, брат. Жақсы сал, кеттік та. Естейміз, достар, шынымен де барамыз да жаңағы вечеринка дегенге. Чөте, мен деген бір стоптым бар ғой, бармау керек сияқты бір кәдімгі деген ха-ха ол қызық болады, бірақ та түбінде деген полициядан қашып кететін сияқтымыз ғой кәдімгі дей. Андай көп жиналуға болмайды ғой, негізі білесіздер ма, андай үйлерге бір неше 5 адамнан көп жиналуға болмайды дей ма. Сол жерлерде көп жиналуға болмайды ғой, как будто сондай бірдеңе болатын сияқты, ішім жаманшылық сезініп тұр. Ей, бірақ та сындарды барып көрген жақсы шығарда не дегенмен, жаңадан келдік қой, жаңадан келген адамды вечерге шақыру деген меніңше ол уважение сияқты да, достар, маған деген. Е, барып кетейік жақсы, все равно по идее үйде дәм болсын, жатады сияқтымын ғой мен. Достар, сағаттың неше болғанын білмеймін, бірақ та үйде дәм болсын, жатқанша осындай жерде келуді ал зат деп ойладым мен, нормально шығар деп ойладым. Уайя, мынау деген не деген вечеринка, былай көлігімізді парковке қойып кетейік, мына жақта тұрған ламборгинидің алдына. Масаған мынау деген, ойбай кешірім сұраймын, кешірім сұраймын, менің ұстағым келмеді. Мынаны қараңыздар достар, мынау деген кәдімгідей вечеринка, о, Рекс жүр ма тағың мына жақта, е, Рекс. А, Рекс емес екен ғой, жалпы Рекске ұқсайды екен, түрі алмайды бар ғой. Мынауың деген мықты ғой, о майо, басқа жақта не бар? Мынақ ойбай, мынақта сіздерге көруге болмайды, мынақта да көруге болмайды. Мынақта деген ойбай, мынақта деген кілең бір жарысқа қатысатын біреулер жүр ғой, аңғарыңдар, мәшіндерін қараңдар, кілең ламборгини, мыналарың өзі точно мектепке барып жүрген адамдар ғой мыналар. Мектепке барып жүрген адам емес, кәдімгідей бір мектепті бітіріп бірдеңе істеген адамдар сияқты ғой. Мынақта вертолет бар даже, е-мое, жаңағы бала деген байдың баласы сияқты ғой кәдімгідей. Марлоу Вайнвуд дейді, не бір байдың аты сияқты ғой да. Былай қарай өтіп кетейік. Тек мынаяқтарда не қызық бар, а мынаяқтарда уайя кетіп жатыр ғой, мынаяқта деген қыздар кәдімгідей бар ғой, бильярд кетіп жатыр да мынаяқта. Басқа не кетіп жатыр, а ойбай мынаяқтағы таныс болды қараңыздар достар, ана қыз жаман билеп жатыр ғой кәдімгідей, бүгін деген чота жігітпен танысқан сияқты олар ғой. Мынақтарда не болып жатыр, мына қызды айуан билеп қояды екен де, ойбай мынау деген жаман тұрып алыпты ғой, мынау қыз явно жігітпен танысқысы келіп жүрген сияқты ғой тұрысына қарағанда бар ғой. Мынақта деген короче біз дым ішпейміз, ал ойбай кешірім сұраймын, ұрып кеттім. Даже мынақта костюм жағып қойған ғой, мына қыздар загаралып жатыр ғой, не істеп жатыр е, ондай қызықта болады екен ғой, мә от жанып жатыр е, мынақта не прикол. Ойбай мынақта екі адамға кедергі жасамай ақ қояйық. Мынақта да бір прикол болып жатқан сияқты ғой, мынау мә мынау деген кәдімгі аэропорт қой, мынаған қараңдар самолет бар мынақта е. Мае мыналарың өзі деген школьниктер емес қой, мыналарың оқушылары, франклин жүр ғой мынақта даже, е-мое мыналарың точно оқушылар ма е. Базар жоқ достар, мынандай үйің болса күнде вечеринка болатын сияқты ғой да кәдімгідей. Мә анау не пәле, кассаға ұқсайтын біреу жүр екен де. Базар жоқ, базар жоқ, мен ма біреуді тауып алу керек еді хотя бы. Мынақта деген бір машиннің орны бос екен, өзімнің машинамды оқып қояйын ба, типа гоночный машин сияқты. Давай да сөйтіп қойып қояйық, мынақтан алып тастайық өзіміздің машинамызды. А жақта тұрған бір бос орынға қарай қойып қояйық, егер де бос болса әрине бар ғой. Ал былай қарай жақындайық та и былай қояйық та и ойбай не болып кетті, мен таксиім істемей қалды ғой.
Жақсы, ал, былай. Эй, бауырым, мұнақта не істеп тұрсың? Мұнақта тұрғы үшін сенің әдемі қызың болуың керек. Немесе сен өзің әдемі болуың керек. Немесе әдемі мәшінің болуың керек. Сенде үшеуі де жоқ қой, кет бар жоқ болы. Так, мен түсінбедім, сен не, өзіңді әдемімін деп санап тұрсың ба сені? Конечно, артта тұрған екі қызды көріп тұрсың ба, сол екеуі де менікі. Және менің артында тұрған машина да менікі, не екен, әңгімең бар ма? Ал айтшы, ал мен саған қалай дәлелдейін, а? Или дәлелдеп керек емес, бетіңе бір удар жете ма? Ей, сен не, менімен кәдімгідей жарысқың келіп тұр ма, не? Мынақта тұрған мың адамның көзінше базарға қаласың ғой, бала, кет бар жоқ бол. Жақсы, ал ендеше жарысайық, братан. Менің таксиім сенің ламборгиниңе қарсы. Кім ұтылады, сол ұтылғанның көлігін алады, түсіндің бе? Давай, кәсені мың адамның көзінше позорын шығарам. Яу, достар, мен деген жарыс болатын жерде кішкене кешігіп болдым. Сіздерде көрініп тұр ма, көрінбей тұр ма, білмеймін ал. Ойшым деген мынақта, ойшым қазір жарыс өту керек манағы сары ламборгинимен, мінекей тұр ғой. Біз деген ананың бұрышына дейін барып келеміз, сосын бір қайтып келеміз, сосын барып жарыс, сосын бірінші келген адам бірінші келді. Қасына дейін қыз салыпты ғой, мана қыздардың бірі өніп кеттік, ал бастайық. Кеттік пе, мен даже мынаның атында, ойбай, ұшып кетті ғой, мен даже мынаның атында сұрамаппын ғой, ойбай, мынаның не пәле, көлігі нормально жүретін сияқты ғой, жо, ой, мынауың не пәле, түйтші ғой, мынау менің алдым жауып жүр ғой, мынауың, значит, скорсың жетпеді ма, значит, сондай амалдарға көштің бе, а? Жақсы, ал саған көрсеттен потом бар ғой, ой, мынауың еще ерте тоқтап отыр ғой, кәдімгідей, ах, мынау нағыз кәм, хулиган ғой, ой. Заман өтірік сит бар ғой, нанғалыңдар, әділ сандай, арам жолмен өткісі келеді. Жақсы, ал мен нандай жүрмен пәлі бұл болсам, сенің әділдік қашанда жеңеді. Ой, бай, чөт солып берейін деп жазадым ғой. Қасқа, не, мені жеңгің келді ма? По-любому справедливость побеждает, ол короче. Достар, дәл қазір оң жақтағы видео бұл Джонидің оқиғасының келесі сериясы, ал сол жақтағы видео Джонидің оқиғасының өткен бөлімдері, Джонидің оқиғасының жалғасын ары қарай көре берсеңіздер болады, бірақ та көрсеңіздер именно Дакок Кезет арнасында қарай кетіңіздер.